1836 жылы Бөкей ордасында Исатай мен Махамбет бастаған көтеріліс жалауын көтерді. Көтерілістің ұранына айналған Махамбеттің жалынды жырлары Жәңгір билеген үстем қауымға жасанып келген қарулы қолдан бетер әсер етті. Хан ордасының астанасы, Орда қаласының іргетасы 1827 жылдан бастап қаланып, Ақ патша бекіткен жоспары бойынша Жәңгір онда ақ сүйектік зиялы хандыққа айналдыру бағдарламасын жүзеге асыра бастады. Көтерілістің негізгі себебі жер мәселесі. Жәңгір хан сол Бөкей ордасында, яғни ішкі ордада жерге жеке меншік енгізді. Енгізгенде бұл жалпы құжаттардың көрсетуіне қарағанда ол белгілі дәрежеде орыс әкімшілігімен де келіспеген. Ал енді ол уаққа шейін Бөкей ордасындағы жерді сол жердің жергілікті халқы қауымдық рулық негізде пайдаланған жерді. XIX ғасырдың бірінші жартысында Батыс Қазақстанда реакциялық ішкі саясат жүргізіп, отарлық езгіні күшейте түсті. Казак орыстары мен помещиктердің мүддесіне сай, кіші жүздің солтүстігі мен батыс жағындағы егіншілікке қолайлы құнарлы жерлерді ала бастады. Бұрын балығын ұстап күнелткен халық өзен, су мен орманнан айырылып күйзеліске ұшырады. Сонымен қатар қазақтарға жайықтан балық аулауға, сордан тұз өндіруге, ағаш өндіруге тыйым салды. Ордадағы жердің 85% 25-30 ауқатты шаңырақтың меншігінде болды. Елім, халқым деген ханның бет-бейнесі осы тұста ашылды. Қазақ тарихындағы 19-шы ғасырдағы көтерілістердің ішінде Махамбет пен Исатай бастаған көтерілістің өзіндік ерекшеліктері бар. Батыс өңірінде бұғанға дейінгі Сырым Датұлы бастаған көтерілістің тарихи заңды жалғасы деп те атауға болады. Яғни патша үкіметінің қазақ даласын пәрменді отарлауы, яғни 1801 жылы Бөкей ордасының құрылуы, яғни жайықтың арғы бетіндегі Бөкей ордасының құрылуы өзі патшалық Ресейдің отарлаудағы тактикалық саясаты, яғни қазақ хандығын қалпына келтіріп, біз дәстүрлі билік жүйесін сақтап отырмыз деген саясатпен құрылған уақытша Бөкей ордасы болады. Жәңгір ханның қызметіне сол кезде Орынбор генерал губернаторы Перовскийдің берген бағасы бар. Сол Перовский берген бағасында айтады. Жәңгір ханның қызметі не дейді? Қызметінің. Ресей әкімшілігі үшін пайдасына зияны басым болды дейді. Соның бір себебі ретінде Перовский Исатай Таймановтың көтерілісін келтіреді. Исатай Таймановтың көтерілісінің шығу себебін орыс, сол кезде орыс әкімі Перовский де мойындайды, генерал губернатор. Сол жерді әділетсіз бөлгендіктен бұл көтеріліс шықты дейді. Орда маңында жүрген Махамбет Өтемісұлының ел үшін еңсесі түсіп, халықтың басына түскен ауыр қасірет үшін хандығын әләп, орданың есігін тарс жапты. Хан емессің, қасқырсың, қасалбасты басқырсың, достарың келіп табалап, дұшпаның сені басқұрсын. Хан емессің, ылаңсың, қара шұбар жылансың, хан емессің, аярсың, айыр құйрық шаянсың. Өлеңге тереңдеп барасаңыз, бұнда ешқандай таптық мән жоқ. Шын мәнінде мұнда Жәңгір ханның өзінің жеке басының мінез құлқы Махамбетке ұнамайды. Бірақ мынаны ескеруіміз керек. Махамбетке ұнамаған екендер бәріміз бірде Жәңгірді жек көргеніміз ол тарихи шындықтан ауытқу болып шығады. Жәңгірдің де тұлға ретінде, тарихи тұлға ретінде жақсы қасиеттері өте көп болды. Билік пен халық арасындағы
Сол кезеңдегі 19-шы ғасырдағы демократияның бірден бір көрінісі осы Махамбет жырларынан көрініс табуы біздің 19-шы ғасырдағы дала демократиясының көрінісі болып табылады. Қанның бетіне тіке сөйлеу, оның жүргізіп отырған саясатының дұрыс еместігін ең алғаш осы Махамбет Өтемісұлы өз жырларында қан емессің қасқырсың деп бастауының өзі дала демократиялық көрінісінің бірі. Енді жәңгірге байланысты айтуға келетін болсақ, жалпы қазақ қандарының бойындағы бір нашар қасиеттерді айту, олардың істеген қызметтеріндегі елге жасап отырған зорлығын айту бұл тарихта бар. Қазақ қандарының көпшілігі де жалпы ақын жыраулардан ептеп ығысқан. Мысалға алатын болсақ, Бұқар жырау алайық. Бұқар жырау атақты Абылайдың өзіне Бұқар әрі сөздер айтады. Ал Бұқарды алатын болсақ, Абылайды алатын болсақ, ол Бұқардың сөздерін құлақ қойып отырған, тыңдаған. Жәңгірдің бұл саясаты руларды орнынан қозғап, басқа жерге көшіріп, елді араластыру арқылы рулық бірлікті әлсірету болатын. Осының нәтижесінде ішкі бөкей ордасында шекіспей беріспейтін бір-біріне қарама-қарсы екі топ пайда болды. Бірі Жәңгір мен хан жақтаған топта, екіншісі екі жақты езгіге ұшыраған халық қоштаған Исатай мен Махамбет тобы болатын. Екінші топ қатарына атақонысынан айырылған халық жиналды. Махамбет әрдайым атқа қонған қосынның жігерін жанып қайра мен болды. Ереуіл атқа ер салмай, егеуілі найза қолға алмай, еңку-еңку жер шалмай, қоңыр салқын төске алмай, тебінгі терге шіремей, терлігі майдай ерімей, алтым-алта ас болмай, өзіңнен туған жас бала, сақалы шығып жат болмай, ат үстінде күн көрмей, ашаршылық шөл көрмей, өзегі талып ет жемей, ер төсектен безінбей, ұлы түске ұрынбай, түн қатып жүріп түс қашпай, тебінгі теріс тағынбай, темір қазық жастанбай, қу толағай бастанбай, ерлердің ісі бітер ме? Махамбет шын мәніндегі қазақ елінің сонау ғасырлардың қойнауынан басталатын батырлық, ақындық, жыраулық дәстүрін сақтаған үлкен ақындық Махамбет. Махамбет қазақ поэзиясында жалпы мынау жеке ақындық, индивидуальный поэзия тұста соны алып келген ақын. Дауылпаз ақын 1836 жылы 10 желтоқсанда Орынбор губернаторы Перовский тарапынан келген тергеушіге берген жауабында былай дейді. Бұдан 6-7 жыл бұрын Орал шекарасынан жасырын өткендігім үшін патша үкімет адамдарының қолына түсіп, 2 жылға жақын Калмыков түрмесінде отырып, 1831 жылы холера ауруы кезінде түрмеден қашып шықтым десе, 1836 жылы Орынбордың генерал губернаторына жазған хатында Жәңгір Исатайдың ең жақын досы, ең бірінші кеңесшісі, сол сойғанның ең бірінші жәрдемшісі болған Махамбет Өтемісов деген қазақ менің Зұлқарнайын деген ұлымның жас кезінде Орынборда оқып жүргенде қасында болды. Бірақ ол мүлде бұзылған адам болғандықтан мен оны қуып жібердім дейді. Бұл фактілер Махамбеттің езілуші шаруалар көтерілісінің алғашқы ереуіліне де